Облыс орталығындағы ауруханаларда мобильді кітапхана пайда болды. Атауына қарай тұтас бір кітапханы көшіріп әкелді деп ойлап қалуыңыз мүмкін. Әсте олай емес. Бұл бір баннер ғана. Баннер дегенде қандай? Алтын сандық сияқты ашсаң, іші ілім-білімге тұнып тұр. Абайдың қара сөздері, Мұхтар Әуезовтің Абай жолы, Ғабит Мүсіреповтің Ұлпан романы, тіпті Петропавл тарихымен де танысуға болады. Ең бастысы телефонға QR-код қосымшасын жүктеп, онымен белгілі бір туынды астындағы кодты сканерлеу керек. Ары қарай қалаған кітапты жүктеп алуға болады. Мобильные технологии. Мобильді кітапхана қызметі бес емдеу мекемесінде құрылды. Жүйе облыстық көпбейінді және балалар ауруханаларында, кардиологиялық орталықта, онкологиялық диспансерде және қалалық көпбейінді жедел медициналық жәрдем ауруханасында жұмыс істеп тұр. Жобаның мақсаты адамды кітап оқуға баулуған емес, сондай-ақ шипа іздеп ауруханада жатуына тура келген жанның іші піспас үшін әрі уақытын тиімді өткізуге септесу. Бір баннерге 60-қа жуық кітап топтастырылған. Ішінде қазақ тіліндегі туындылар көп болмаса да баршылық. Кітапты жүктеу тегін. Прекрасно, то что баннер такой. Қазіргі заманда адамдардың барлығы жұмысбасты, кітап оқуға уақыт жетпей жатады. Мына мобильді кітапхананың арқасында демалған сәтте кітап оқуға мүмкіндік туындап отыр. Таңдалама ауқымы кең әрі баннерде жеңіл екен. Қалған сәтте немесе сұранысқа сай бөлімшелер арасында жылжытып отыруға болады. Қазір емхана ғимаратында тұрса, ертең хирургиялық бөлімшеге, кейін терапевтік кешенге ауыстырамыз. Осыдан 4 жыл бұрын адамдар QR-код туралы бейхабар болса, қазір оны күнделікті өмірде пайдалану үйреншікті іс. Технологиялар тез дамып жатқан заманда сол технологияның өзін адамның жан қалауына қарай икемдеу мақтарлығы. Гүлден Сембаева, Азамат Баймұқан, МТРК.